Жоғарыда азаматтар дәріханалардан дәрігерлердің рецептінсіз дәрі-дәрмек сатып ала алмайды. Бүгін Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасында облыстық денсаулық сақтау басқармасы, облыстық тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті және облыс бойынша фармацевтикалық қызметті дамыту қауымдастығы серіктестік туралы меморандумға қол қойды. Келісім құжаты арқылы әр тарап жеке дәріханаларда бұл заңнаманың жұмыс ретін түсіндіреді. Халық арасында да келіспеушілік туындамас үшін насихаттық шараларда жалғастырады. Дәрігері рецептісі баға саясатын дәрі сапасын бақылауға мүмкіндік береді. Сондықтан жеке дәріханаларға алдымен дәрі-дәрмектерді сақтау қоймасы қажет. Онда олар дәрігер нұсқаулығын 3 ай сақтайды, деді жауапты мамандар. Қазіргі таңда ол мемлекеттік медициналық мекемелерде жүйелендірілсе, мына жеке меншік мекемелерде, яғни аптекалы дәріханаларда, жүрсімен қатар емханаларда ондай жүйелестірілмегендіктен бұларға, яғни бизнеске өте ауыр тиюі мүмкін. Сол себепті осы меморандумның басты мақсаты алдын ала халыққа түсіндіру, сонымен қатар кәсіпкерлерге де жеңіл болу.